Тәуелсіздік күні қарсаңында Қазақстан қарулы күштерінің қызметкерлеріне мемлекеттік наградалар берілді. Президент жарлығымен 45 әскери қызметші марапатталды. Сонымен қатар жоғары біліктілігі мен үлгілі қызмет үшін Қорғаныс министрлігінің 14 офицері мерзімінен тыс әскери атақтарын алды. Салтанатты жиын онлайн форматта өтті деп хабарлайды бейінді министрліктің баспасөз қызметі. Қазақстан Республикасының президенті, қарулы күштердің жоғарғы бас қолбасшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың басшылығымен мемлекетіміздің қорғаныс қабілеті де ұдайы нығайтылуда. Бүгінгі күні қуатты да ұтқыр армия еліміздің кез келген бағытындағы қорғаныс қалқаны болып табылады. Тәуелсіздік жолындағы еліміздің қол жеткізген жетістіктері бұл халқымыздың бір шаңырақ астында жұдырықтай жұмылған бірлігінің арқасында екені айқын.